жамбыл облысындағы Қаратау қаласының қақ ортасында ауданға еңбегі сіңген 61 адамның мүсіні тұр. Батырлар аллеясы деп аталатын бұл нысан осыдан 4 жыл бұрын салынған екен. Сөз жоқ, өткенсіз келешек жоқ, уақытында ол адамдар ауданның өсіп өркендеуіне өз үлесін қосқан да болар. Бірақ әңгіме басқа да. Нысанның бірде бір заңды құжаты жоқ. Тас мүсіндер тұрғындардың да наразылығын тудыруда. Айтуларынша қолында қаражаты бар кей мықтылар аудан орталығының қақ төріне ата бабасына ескерткіш орнатып, осылайша оларды өзгелерден жоғары қойып отыр. 61 адамның мүсіндері тұрған Батырлар аллеясы тура аудандық әкімдік алдына салынған. Олардың екеуі кеңес одағының батыры, 59-ы социалистік еңбегері. Бұл азаматтардың ауданның көркеюіне қосқан үлестері үшін осы маңнан аллея ашу керек деп шешілген екен кезінде. Талас дәуірі деген қоғамдық қор құрылып, осыған өздерінің ұрпақтары, демеушілер қаржы аударып, осы демеушілік қордың қаражатымен жасалған ескерткіш алаңы. Енді бұның құжаттары дайындалып жіберілген, енді оны аяғына жеткен мен айта алмаймын. Әкім орынбасарының атасында осында мүсін қойылған. Ұзақ жыл мал шаруашылығын дамытуға еңбек сіңірген екен. Осындай әр ескерткіш жасауға шамамен 250,000 теңге жұмсалыпты. Сонымен сандарды сөйлетсек, 61 адамға ескерткіш қоюға ұрпақтары 15 миллион теңгеден астам қаражат шығындады. Қаратаулықтардың бұл аллея айналасындағы ойлары әргелгі. Ондай істемей ақ басқа тірлікті, мысалы квартира жөндеу, жаңағы су тарту, мынау мысалы жетімдер нелеріне беру, кесірлер бар, мысалы осы жерде олардың бәрі сондай сондай нәрсе. Кешке қарай бастап жатқан жастар барады, кішкентай балалар да барады. Осы жазда әйтеуір семьясымен немеремізді ертіп барамыз сол жаққа. Отырсаңыз ата бабаларының мүсінін бұл жерге қоюға правасы жоқ бұлардың. Басқа бөтендер бұлардікілер. Қаратау шағын қалаларды дамыту мемлекеттік бағдарламасына енген шаһар. Жоспар бойынша инфрақұрылымы жаңару керек, әлеуметтік нысандар жаңартылуды қажет етеді. Ал қалалық қарапайым халықтың пікірінше аллея салып ата бабаға тастан мүсін қоюдан қазір қалаға да халыққа да еш пайда жоқ. Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттар арнасы, Жамбыл облысынан.